Үдемелі индустриял-инновациялық бағдарламаның бірінші бағыты бойынша Жамбыл облысында 33 инвестициялық жоба іске қосылды. Құны 123 миллиард теңгені құраған бағдарламаның нәтижесінде 5000-ға жуық жаңа жұмыс орындары ашылды. Бүгінде жоба аясында іске қосылған кәсіпорындардың жай күйі қалай? Ел игілігіне бағытталған зауыттар тиімді игерілуде ме? Аталған инвестициялық жобаның бірі әрі бірегейі полиэтилен агро серіктестігі. Еліміздегі жылыжай жабындыларын өндіруге арналған жалғыз зауыттың жылдық қуаттылығы 2000 тонна. Толығырақ Жансұлу Дүйсенәлінің бейне материалы. Өткен жылы үдемелі индустриялды-инновациялық бағдарламамен ашылған бұл серіктестік әсірсе бау-бақша егетін шаруалардың қажеттілігін қамтып отыр. Серіктестік шығаратын тауар пленкалар мен полиэтилен жібі. Мұндағы ені 10 метрлік пленкалар негізінен бау-бақшаға, яғни жылыжайларға арналып шығарылады. Сонымен қатар пленкаларды азық-түлік өндірушілер тағамдардың тазалығын сақтау үшін өнімді қаптауға пайдаланады. Сол секілді полиэтилен жіптерін де көбіне ауыл шаруашылық бағытында қолданады екен. Жамбыл облысында ауыл шаруашылығы қарқын дамыған, дегенмен кәсіпкерлер шетелдік, яғни Қытай, Ресей, Түркия, Иран елінің импорттық тауарларын пайдаланады. Сол себепті біз осы жобаны бастадық. Қазақстанда тұтынушылардың қасында шығаруды жөн санадық. Шылдық қуаттылығымыз 2000 тонна. Сауда нарығына 1,5 жыл бұрын қосылғандықтан қазір 20-25%-ға жұмыс істеп жатырмыз. Автоматты жүйенің көмегімен шығарылатын полиэтилен материалдары операторлар қадағалайды. Жарамсызы қайтадан өндіріске жіберіледі, яғни қалдықсыз. Ал мамандар арнайы оқу курсынан өткен. Қазір мұнда 3 ауысымда 16 адам еңбек етеді. Өнімге деген жоғары сұраныс негізінен Алматы, оңтүстік Қазақстан және Қызылорда облыстарының шаруаларынан көптеп түседі. Келешекте зауыт қуатын әрі қарай арттырып, өзге де өнім түрін өндіріске шығару жоспарларында жоқ емес. Бұл станоктар Қытай елінен келді бізге. Яғни өзі сол Қытай елінен екі инженер алып келіп, бізді оқытты, ары қарай біз үйреніп, өзіміз осында үйрендік ары қарай. Өңірде индустриялды-инновациялық даму бағдарламасының екінші 5 жылдығында жалпы құны 581 миллиард теңгені құрайтын 27 инвестициялық жобаны жүзеге асыру жоспарда. Олар құрылыс индустриясы, металлургия, агроөнеркәсіп кешеніндегі өңдеу саласындағы жобалар. Жансұлу Дүйсенәлі, Серік Тәжібаев, 7 News.